Баршаңызға сәлем достар, бүгін мен сіздерге американский печеньенің рецептімен бөлісетін боламын. Өте дәмді болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Ең алдымен бір ыдысқа бөлме температурасындағы сары майды саламыз. Кейін қант салып, жақсылап араластырып шығамыз. Сонан соң жұмыртқа салып, тағы да араластырамыз. Енді ұнды електен өткізіп, 3-4-ке бөліп, қамырға салып, араластырамыз. Кейін қопсытқыш қосамыз. Қамырдың консистенциясы осындай болу қажет. Енді қазақстанский шоколадты алып, ұсақ-ұсақ бөлшектерге турап, біздің қамырымызға салып, араластырып шығамыз. Сонан соң противеньге пергамент қағазын қойып, печеньені бір қасықтап саламыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 15-20 минуттай пісіреміз. Мінеки достар, бізде өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Осы видеоға лайк басып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.